құрметті көрермендерім, сіздердің алдарыңызда әдеттегідей сіздерді сергектікке шақыратын сергек жыр бағдарламасы және де сіздердің жеке жаттықтырушыларыңыз мен Диана Ахметова. Ал бүгін сіздерге сергектікті сыйлайтын және менің көмекшім болып келіп отырған жұлдызды қонақ Даус Интернешнл тобының мүшесі Назым. Назым, қош келдің бізге. Қалың қалай? Қалың қалай? Жақсы, тамаша, қайырлы таң деймін саған. Қалай, сергек ояндың ба, әлде қиналып ояндың ба? Сергек ояндым. Сергек ояндың ба? Тамаша. Ал енді Назым, бізге келген жұлдызды қонақтардың барлығы енді, яғни жұлдыз қауымы күнімен түн ауысып кеткен ғой. Олар түнімен жұмыс істейді, күнімен ұйықтайды. Иә, болады ондай. Сол ұйқымен сен қалай күресесің? Мен негізі бала кезден таңертең ерте тұрып үйренген адаммын. Тіпті үйге кеш келіп, кеш жатсам да, таңертең ерте тұрып алатын әдетім бар. Солай ма? Бәрібір, иә? Бәрібір. Сонда сен таңертең? Бірақ анда-санда иә, шаршайтыным бар, шаршап, кейде бір демалыс күндері, аса жұмыс болмайтын күндері жақсылап тұрып ұйықтап бір демалып аламын. Тамаша. Тамаша Назым, онда екеміз бүгін көрермендердің барлығына сергектікті сыйлап, жаттығуымызды бастаймыз. Назым, онда денемізді қыздыруды бастайық қазір. Яғни жоғарғы жағымыздан, белімізден бастайық. Бірінші қолымызды белімізге қойып, аяғымыз бір орында тұрады. Жоғарғы жақ жұмыс істейді. Назым, өзің негізі спортқа деген көз қарасын қандай? Спорт денсаулық кепіл демекші. Спортпен үнемі бала кезден айналысып жүрем. Дұрыс тамақтану, спортпен айналысу өте пайдалы және дұрыс деп есептеймін. Өзің балалық шағынан бастап айналысқан бір спорттың түрі бар ма? Бар. Мен бала кезімен таэквондо, би, гимнастикамен айналыстым. Және одан бөлек хоббиларым сноуборд, коньки, садақ атамын. Тамаша, садақ атасың ба? Иә. Керемет. Ондай өнеріміз бар. Келесі жаттығуымызға көшейік. Қолымызды алдымызға қойып тартыламыз. Тартыламыз барынша қаттырақ. Созылып, созылып, керемет. Енді қолымызды артымызға қойып, артқа тартыламыз. Кеттік. Тамаша. Ал енді алдыға, төменге яғни. Ортаға, оң жаққа, сол жаққа, оң жаққа, сол жаққа. Тамаша. Ал енді аяғымыздың басын. Яғни біздің ең жақсы көретін жаттығуымыз буын-буынымызды үйретіп алып, жібітіп алып, жақсылап жұмыс істеуіне ықпалын тигіземіз, яғни. Оң аяқ. Өзіңіз негізінде 24 сағаттың қанша уақытын өзіңізге арнайсыз? Қиындау сұрақ негізі. Өйткені біздің жұмысымыз, өзіңіз білесіз ғой, жұмысымыз қандай деген сияқты. Белгілі бір уақытты өзімізге арнау. Әр уақытта қолдан келе бермейді, бірақ дегенмен аптасына үш рет залға барып, таңертең тұрғанда бір разминканы жасап алып, таңғы уақытта аламыз енді. Соңғы жаттығуымыз дене қыздырудағы сіңірімізді жақсылап созып алайық. Аяғымызды алдымызға қойып, бір аяғымызды артқа жібереміз, алдыға тартыламыз. Сіңіріміздің тартылып жатқан сезіп тұрсыз ба? Таңертең қиындау әрине. Денені ол үшін жақсылап қыздырып алып. Кеттік келесі аяққа. Назым, ал енді қазір денемізді созып жатырмыз. Сіз енді жақсы өзіңіздің сіңірлеріңіздің созылып тұрған байқап жатырмын. Енді қазір жұлдыздардың арасында енді мынандай сыбыс жүріп жатыр. Назым шпагатқа отырудың хас шебері дейді. Сол қаншалықты рас? Хас шебер. Иә. Енді шпагатқа отыра аламыз, иә. Міне, көрдіңіздер ғой, нағыз қазақтың қызы мақтанбайды, ештеңке артық айтпайды. Жай ғана. Жай ғана. Әрине отыра аламыз деді. Тамаша, оның барлығын біз бағдарламамыздың соңында көре жатармыз. Онда біз жаттығуларымызға кірісеміз. Бірінші жаттығымды, яғни бокс. Бокстың приемдарынан бастағым келіп отыр. Әдістері ауыр салмақтарымызды аламыз да, қолдарымызды шынықтыра бастаймыз. Оң қолымызды жоғарға, сол қолымызды жоғарға, яғни біреуді ұрған секілді. Яғни осы жаттығуды үдете береміз. Жай ғана пластикалық бөтелкелеріңізді алып, соны суға
немесе құмға толдырып қойып қойыңыздар үйлеріңізде. Және сонымен күнделікті осы жаттығуларды істеуге болады. Яғни қыздарда көп кездесіп жататын мынау бұлшықеттер салбырап кетеді ғой. Иә, иә. Барлығы осы бұлшықеттер тартқылар келеді. Сонда осы бұлшықеттеріміз біздің жақсы жұмыс істейді. Тамаша. Енді Назым екеміз келесі жаттығуымызға көшеміз. Ал келесі жаттығуымды мен бір жақсы бір ойынға айналдырғым келіп отыр. Кішкентай балалық шағымызға өзіміз саяхат жасайық. Бұл жаттығуымыз да біздің, яғни іштің бұлшықеттері жаңғы, шымайды кетіру және қолымызға әсерін тигізеді. Кеттік Назым, бір-бірімізге лақтырамыз. Ұстап алып. Доптың қандай ауыр екенін байқап тұрсың ба? Иә, өзі кішкентай болған мен салмағы бар екен. Негізі төменірек лақтырсақ, соғырлым жақсы болады бізге. Иә, осылай. Назым, енді өзіміз балалық шаққа саяхат жасағаннан кейін мынандай сұрақтар қойғым келіп тұр. Өзің балалық шағынан қандай ойындарды есіңе түсіп жатыр және қандай ойынға келіп жатыр ойында? Спортпен байланысты. Біз бала кезде даладан шықпайтынбыз. Әке шешеміз шақырып, айғайлап шақыратын. Иә, тамақ ішейік деп. О, ақ серек, көк серек. Сенен бізге кім керек деп. Иә. Сосын тағы бір ойын болатын. Ортаға балалар тұрады да, солар доппен. Енді қолымызды айналдырып жібереміз. Өзің творчествоңда қандай жаңалықтар болып жатыр? Бізде қазір Даус Интернешнл тобына айтпақтай. Келесі жаққа. Өнерлі қыздардың жүрегі өнер деген, жүрегі өнер деген қыздардың құлақтарына алтын сырға үлкен сахнаға шығып бақтарын сынағылары келсе, біздің топқа қазір кастинг жүріп жатыр. Жаңадан қыздар іздеп жатырмыз. Кім кетті сонда? Кім кетті болғанда, сол былтыр үш қыз кетті ғой топта, мен ғана қалдым ғой. Содан бері мына қазір Зарина деген қызды алдық. Және тағы да қыздар іздеп жатырмыз. Сонда қазір қалғандарың Зарина екеуің ғана ғой. Себебі Зарина мен бағдарламаға келген. Мен ойлап едім тағы үшінші қыздарың бар ма деп. Яғни сендерде үшінші қызға кастинг жатыр. Үшінші, мүмкін төртінші. Негізінде Даус Интернешнл тек қана сұлу болмай, даусы болмай, яғни ол билеу де және денесі де өзінің сымбаты да сай келу керек қой. Негізінде өнер адам болғаннан кейін, сахнада болғаннан кейін барлығы енді аяғымыздан қап жан жақты болу керек. Ол өнерлі. Келесі жақ. Әнді де жақсы айтатын, биді де жақсы білетін, онымен қатар мінезі де жақсы, ибалы, инабатты, тәрбиелі қыздар болса. Міне көрдіңіздер ғой, Даус Интернешнл тобының қандай қыздар керек екенін Назым сіздерге айта кетті. Ауыр добымызбен біз осымен жаттығуымызды, Назым екеміз, аяқтаймыз. Келесі жаттығуымызға көшеміз. Менің жаттығуларым ішінде соңғы жаттығу, ол менің өзімнің жаттықтырушым үйреткен жаттығу. Бұл қарап тұрсаң өте оңай. Жай, мүмкін үйде мынандай доптарыңыз болмаса, бір орындықты қойып-қойып, немесе биік бір осындай көлемді нәрсені қойып-қойып алдыларыңызға, қолыңызбен ұстанып тұрып, жаңағы допты аяқпен айналамыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Яғни бұл жаттығу біздің аяқтың бұлшықеттерін қатайтады. Ішкі, сыртқы және біздің бөксемізге әсер бар. Тамаша, сонымен қатар біздің денеміз тік болу керек. Жаттығу барысында саған тағы бір сұрағымды қойып кетейін. Өз-өзіңе қаншалық сенімдісің? Негізінде өмірде адамдар ұялып жатады ғой енді. Көп қыздар қазір сендерге топқа келгенімен олар көпсі ұялшақ болады, ашылмайды. Сол өз-өзіңді қалай ашасың сен? Елдің алдында ұялмас үшін. Келесі жаққа ауысайық. Бұлайынан ғой. 100% адам өзіне сенімді болу. Ол менің ойымша қателік. Біз әрқашан жұмыс істеуіміз керек. 90 ауыз сөзінің тобықтай түйіні, негізінде адам өзін жақсы көру керек. Сонда ғана адамда сенімділік болады, жұмыс алға жүреді. Ал сенім, өзіне сенімді адамға басқаларды сенгісі келеді. Доверие. Ал енді сен өзіңнің жаңағы таэквондоға қатыстың дедің, гимнастикаға қатыстың дедің, бимен айналыстың дедің.
сол өнерлеріңді енді біздің көрермендерге паш етсең. Өте керемет болады. Мен шпагатқа тұрайын ба? Өзің білесің. Қандай өнерің көрсеткің келеді? Енді қолдан келгенше өнерімді көрсетіп көрейін. Бұл бір ғана бөлігі. Шпагатқа тұрайын. Міне, қазір сіздердің алдарыңызда Даус Интернешнл тобының мүшесі Назым Нұртазина өз өнерін көрсетті. Және ол жай ғана өсек қауасек емес екенін өзі дәлелдеп берді міне алдарыңызда. Тамаша, Назым. Назым, енді өзің осы шпагатқа отырудың қырсырымен қалай бөлісе аласың көрермендерге? Қалай ол қаншалықты уақытта отыруға болады және қаншалықты уақытта үйренуге болады осыған отыруды, яғни шпагатқа? Ол былай ғой енді. Әрбір адамның икемі әртүрлі болады. Ең бастысы адамның ынтасына байланысты және жасаған еңбегіне байланысты. Мен мысалға бала кезден спортпен айналысқаннан кейін маған шпагатқа отыру аса ауырға соқпайды. Себебі сен сіңірлерің үйреніп қалған, үйреніп қалған. Енді ол да ұмытылып қалады. Маған келген көп көрермендер мен мысалға жігіттер бар, иә, соның ішінде. Олар бала кезінде гимнастикамен айналысқан, шпагатқа отырған, таэквондоға қатысқан, мысалға. Таэквондоға қатысқан адамдардың көбі шпагатқа отыра алады міндетті түрде. Бірақ та олар қазір айтып жатады, мен сүйегім қатып қалған дейді. Ол үшін не істеу керек? Ол үшін спортпен айналысу керек. Күнделікті, яғни сіңірлерді күнделікті жаттығулар жасап, сіңірлерді созып тұру керек. Сол кезде дене үйреніп тұрады, оңай болады отырған. Ал енді Назым екеміз жасаған барлық жаттығуларға шолу жасап шығайық. Сонымен қатар Fidelity Fitness залына алғысымызды білдіреміз. Саған, Назым, көп-көп бүгін мен бағдарламама ұйқыңды қиып келіп, яғни біздің көрермендермен өзіңнің спорттағы бір кішкене болса да қырсырыңмен бөліскеніне. Шақырғанына рахмет. Қуана оғана келдім. Тамаша. Рахмет үлкен сіздермен бірге болған Сергек жүр бағдарламасы. Және де бүгінгі бізде қонақта болған тамаша, сұлу да сымбатты Даус Интернешнл тобының мүшесі Назым Нұртазина.